Армысыз қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, елде індет жұқтырғандар саны 13872 адамға жетті, оның 8593-ы жазылып шықса, өкінішке қарай дәл бүгінгі дерек бойынша 68 адам бұл індеттен көз жұмды. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір мазалап жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөмірімізді экранның төмен жағында көрсетілген, ал біздің студия қонағы Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Қалмұрат Жүкел Мырза. Қалмұрат Мырза, қош келдіңіз. Кеш жарық. Ел аумағында тосқауыл бекеттердің алынғанына бүгін тұп-тура 12 күн болды. Қалай ойлайсыз, дәл осы тосқауыл бекеттердің алынғаны бүгінгі эпидахуалға қандай да бір әсер болды ма? Әлбетте, ол әсер етті, өйткені өсім содан кейін пайда болды. Қазір блок бекеттердің алынуы карантиннің алынуы деп есеп халықтың көкейінде жүрді, барлығы бұрынғысы жүріп кетті. Біз осы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, әлеуметтік желі арқылы қанша айтқанмен, абайлаңыздар, байқаңыздар, көп шықпаңыздар мүмкінше деп, қазір жағдай мүлде бөлек болып кетті. Оның кесірінен көріп тұрсыздар, біз Талдықорғанның өзінде мысалы фонтандардың бәрін жауып тастап жатырмыз. Біз қайтадан карантиндік шараларды күшейтіп жатырмыз. Оның барлығы бекер емес. Блок бекеттің алынуы, карантиннің аяқталуы деген мәселе емес деп қаншама зарлап айтсақ та, бәрібір кейбір адамдар бұл ковидтің, COVID-19 індетінің бар жоғына күмән келтіріп, тіпті кейбір ең өкініштісі қоғамдық пікір көшбасшылары деп аталады, солардың өздері де мысалы мына ауру жоғау деген сияқты өздерінің группаларымен жаңағы сенімсіздікті өзіне емес, өзгелерге ұялатып жатыр, сол қауіпті де біз бүгінгі таңда. Бірақ қазір көрдім, мысалы дәл 12 күн болды алып тастағанына. Біздегі ахуал қалай болып жатыр? 321 бүгінгі таңда. Оның үстіне қазір өздеріңізге белгілеп, белгілі бар, белгілісі жоқ деп бөліп жатырмыз. Белгілісі жоқтың өздері мысалы қаншама өсіп жатыр. Сондықтан індет қазір күшеймесе азаймай тұр, бірақ дегенмен осы санитарлық дәрігерлеріміз бар, өзіміздің дәрігерлеріміз бар, соның арқасында кішкене республикалық көрсеткіште біз енді төменгі орындарда тұрмыз, яғни індеттің таралуы. Бірақ дегенмен бұл қазір қол қусырып отыратын, жайбарақат жүретін заман емес, керісінше бақылау күшейтілу керек. Қазір міне күнісі де балалар үйде тұрғысы келмейді, далаға шыққысы келеді, далаға барған кезде басқа да балалармен ойнағысы келеді. Сол мәселеге қарау керек та. Балалардың маскасыз далаға шығаратын ата-аналарға ескерту жасағым келеді та. Далада қанша дегенмен маска тағып жүру міндетті. Өйткені ол балалар, олар мысалы жаңағы әлеуметтік арақашық деген түсінік жоқ оларда. Олар бәрібір бірге ойнап жүреді, сондықтан маска міндетті. Ал дәл қазіргі уақытта көрермендеріміз үшін айта кетейікші, біздің жаңағы мынау субұрқақтарымыз, фонтандарымыз жабық дедік қой әлі. Саябақтар жұмыс істеп жатыр ма? Саябақтар ашық, не бірақ кейбіреулер жабық. Оны әрқайсысына бөлек-бөлек нетіп отырмыз да, себебі кейбір саябақтарда адам көп жиналады, оны жауып тастадық. Ал кейбіреулерінде адам көп жиналмайды, сондықтан олар ашық тұр. Бірақ айта кетелік, субұрқақтардың жабылуына жаңағы балаларды суық су ол жақта ешқандай күнге жылымайды, ол жаңағы үш куб су қайта қайта үнемі қозғалыста айналымда болады, ол су жылымайды ешқашан. Сол суық суға барып шомылу маусымы ашылмай тұрған кезде жаңағы балаларын сол жаққа жіберіп қойып ата аналар сыртынан қарап тұратын нәрсеге куә болдық. Сондықтан егер де мысалы организмге суық тиетін болса, ода індет тарап жатыр, ол мысалы өте қауіпті болғандықтан біз осындай шара қабылдауға тура келді. Соңғы тәулікте 20 жағдай тіркелді дедік. Қазір енді өршіп тұрған уақыт деп айтып жатырмыз. Сақтық шараларын әлі де болса бейжай қарап жүрген адамдар көп. Дәл қазіргі уақытта біздің облыс көлемінде қай аудандарда тұрақталды жағдай, қай аудандарда қауіптілік өте жоғары болып тұр, хабарыңыз бар ма? Мәселен бізде Үйгір ауданында мүлдем міндет тіркелмеген, таза болып тұрған. Ал Талдықорғанда, іле ауданы, Талғар, оңтүстік өңірлерде мысалы індет өршіп тұр. Талдықорғанда да бар деректер, бүгіннің өзінде 9 адам тіркеліп жатыр жаңадан. Сондықтан қай аймақ болмасын, оны мысалы мына жақта жақсы, мына жақта жаман деп айтуға келмейді. Қазір барлығы бірдей, осы облыстың 20 субъекті бір деңгейде қауіпсіздік шараларын сақтауымыз қажет. Кез келген уақытта бұрқ ете қалуы мүмкін. Әрине.
мысалы талдықорғанға індет бір адамнан келді ғой, ол адам қаншама адамдарға жұқтырды, туған туыстарына, жаңағы әріптестеріне. Сондықтан бір адамның өзі қауіп төндіреді бізге. Және айта кетерлік жағдай, мына соңғы кезде мынандай дерек алып жатырмыз. Адам дене қызуы көтерілген кезде баяғы әдетінше парацетамолды қолданып, ыстығын төмен түсіріп жүре береді. Ол бірақ қайттан шығады, өйткені вирус организм күресіп жатыр. Сондықтан парацетамолды жұтып, бірнеше дерек болды, парацетамолмен ыстығын басып 2-3 күн жүрген адамдар тіркелді. Сондықтан айтатынымыз, дене қызуы көтерілген жағдайда, кеуде тұсы ауырған жағдайда бірден 103-ге хабарласып дәрігерлерді шақыру абзал. Қадірлі көрермен, ескерте кетейік, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, студия қонағына қоятын міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 400109, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Ғалымұрат мырза, енді мынау күні кеше ғана облыстық сот карантинге жабылды дедік. Басқа тағы да облыс көлемінде қандай мекемелерден тіркелді? Енді халық хабардар болсын. Мекемелердің тіркелу жағы облыстық соттың 9 судьясынан міндет табылды дедік. Мысалы, олардың жұмысы енді қазір онлайн режимге өтті. Қазір екі апталық карантин мысалы. Қазір тізбектеп айтатындай мәселе емес, оның мысалы қаншама адам, 321 адам деп, олардың барлығы қызметте жүрген адамдар ғой көбісі. Сондықтан нақтылай мен қазір айта алмаймын. Аурухана, емханалар қалай жұмыс істеп жатыр қазір? Емханалар қазір екіге бөлінген. Жаңағы таза жағы және лас жағы. Лас жағына мүмкіндікше адамдар қабылдамаймыз. Тек қана шұғыл түрде түскендерді қабылдаймыз. Плановый емделетін адамдардың өзіне мысалы мұқият қараймыз, қауіпсіздік шараларын сақтаймыз. Өйткені бірінші кезекте біз қазір дәрігерлерімізге індет жұқтырып алсақ, ол өте қиын болады. Сондықтан біз ол бастан ұстанған стратегиямыз дәрігерлерге мүмкіндікше жағдай жасау, бір. Екіншіден олардың қауіпсіздіктерін қамтамасыз ету. Яғни бетперделер үнде тарала бастаған кезде дүкендерде азайып кетті ғой. Бірақ біз қажетті көлемде ауруханалардың барлығын қамтамасыз еттік. Қазірдің өзінде мысалы олар індетпен күресіп жатыр, алғы шепте жүр. Сондықтан порог значение бергенбіз. Яғни ауруханадағы дәрігерлерге алған масканың көлемі азайған кезде біз өзімізге белгілеп қоямыз, мүлдем дереу сол жаққа апарып жаңа несін қосымша толтырып береміз маскаларды. Сонымен қатар қауіпсіздік костюмдері, яғни средства индивидуальной защиты деп аталады, соның барлығын қамтамасыз еттік. Қазір айтпаса сөздің атасы өледі дейді. Дәл бүгін әлеуметтік желіде шу болғаны осы облыс орталығында талдықорған қаласындағы үлкен зәулім әдеміз ғимаратымыз Бекәрімов атындағы театрдың алдындағы үлкен мерекелік шара. Біз адам көп шоғырлануға болмайды дейміз, ара қашықтықты сақтау керек дейміз. Жаңа өзіңіз сөзіңізде адам көп шоғырланатын саябақтарды жаптық деп жатырсыз. Бірақ ол жақта 300-ден астам білуімше адам жиналды деп жатыр. Бұның өзі халық ішінде үлкен бір дау туғызды. Бұл қалай болды? Біріншіден бұл ұлттық домбыра күні мерекесі аясында ұйымдастырылған шара болды. Домбыра күніне қатысты. Домбыра күні, иә. Енді ол жақта ашық аспан аясында жиналды адамдар. Социальный әлеуметтік арақашықтық сақталды. Жаңағы домбырашылар тек қана жаңағы түсірілім басталған кезде маскаларын шешіп жаңағы репетициясын өткізді, ал негізінен олар маскамен жүрген. Бұл нәрсе құптарлық емес, бірақ дегенмен біздің ұлттық аспабымызды жаңа бір деңгейге көтеру, насихаттау үшін қажет болды. Қазір қаламыздың бас санитарлық дәрігері осы шараға қатысты тиісті қазір өзінің қолдануы тиіс жаңағы іс-әрекетіне көшті. Нақтысын біз ертең уже анықтайтын боламыз. Әлбетте бұндай мәселеге кішкене абай сақ болу керек, бірақ дегенмен болар болды. Соның өзінде ұйымдастырушылардың сөзінше бұлардың барлығы жаңағы әлеуметтік арақашықтық сақтады. Елдегі туған резонансқа байланысты оларды тіпті бір-екі күннен кейін тексеріп шығамыз барлығын. Яғни коронавирустық инфекция бар ма, жоқ па деген сияқты. Бірақ айта кетерлік, бұл ашық аспан аясында болған нәрсе, сондықтан ондай қауіп жоқ. Бірақ дегенмен бұл нәрсе халық арасында дұрыс түсінбеушілік тудырғандықтан тиісті адамдар жауапқа тартылатын болады.
Желге келгенде бір хат бар екен көрерменімізден, сәлеметсіздер ме? Алматы облысы толықтай жабылады ма дейді. Бұл енді тосқауыл бекеттерді айтып тұрған шығар. Я, ондай қауесетте болды ғой. Алдында жабылады деді, бекеттер қойылады екен деді, кейіннен жоқ қойылмайды деді. Нақты көрермендерімізге ақпарат бере кетсек. Облысымыздың бас санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов осындай мәлімдеме жасаған баршамызға белгілі. Біраз елде резонанс тудырды. Облыс қайтадан жабылады екен деп. Әлеуметтік желідегі біздің парақшаларымызға қашан жабылады, не істейін деп жатсыздар деген көптеген сұрақтар келіп түсті. Ол мәселе жаңағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты қарастырылған болатын, бірақ дегенмен дәл бүгінгі таңда ол мәселе, яғни блок бекеттерді қайтадан орналастыру мәселесі қарастырылмады. Дегенмен күн жылғаннан кейін Қапшағай жағасында су қоймасының жағасында келетін адамдардың саны күрт артты. Оның үстіне жаңағы негізгі демалыс орындары ашылмай тұрып, бұлар жаға-жаға келіп өздерімен демалды. Ешқандай да бір қауіпсіздік шаралар сақталған жоқ. Судың температурасына елеп ескерген жоқ. Күн ысығанымен судың әлі температурасы көтерілмеген болатын. Сондықтан біз шұғыл түрде мобильді бекеттерді орнаттық. Олар бүгінгі күнге дейін жұмыс істеп келді. Бірақ бүгін сағат түнгі 12-ден кейін олар алынып тастайды. Қапшағай жағажайы қонақтар қабылдауға дайын. Өйткені екі күн бойы арнайы жұмыс тобы тексерді барлық жағажайдағы демалыс орындарын қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету бойынша жаңағы мастер-класстар өткізді, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бірақ айта кетерлік, бұл жерде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі жоғары екенін көрсетті. Күні кеше мен Алакөл ауданына да барып келдім. Ол жақта да мысалы жаңағы комиссия аралап жүрген кезде демалыс орындарының өкілдері өздері келіп, сіздер келіпсіздер ғой, бізді де тексеріп беріңіздерші, қалай істесек болады деп өздігінен қызығушылық танытып жатыр. Оның үстіне барлығы дерлік жаңағы жылу өлшеуіш құралдарын алып қойған. Жаңағы тәртіп қандай? Бір отбасынан баратын адамдарға бір бөлмеге жата беруге болады, а бірақ жаңағы Алматыдан келген немесе Өскеменнен келген азаматтар бір бөлмеге жатқызылмайды. Яғни олар бөлік-бөлік орналасу керек деген сияқты. Кейбір мекемелер тіптен аймақ бойынша, мысалы алматылықтар мына корпуста, өзге қалалар мына корпуста деп бөліп-бөліп ыңғайлап қойған солай. Яғни дайындық әлі де жүргізілуде. Бірақ Алакөлдегі жағдай бойынша ол енді әлі су суық. Бұл негізгі сезон мына осы маусымның 20-сынан басталады. Қазірдің өзінде шілдедегі бүкіл орындарын барлығы сатылып кеткен. Қазір тамыздың және осы шілденің 20, ой, маусымның 20-сынан ары қарайғы орындар саудаға түскен. Дайындық қол жерде дұрыс, бірақ дегенмен жұмыс әлі жалғасатын болды. Өйткені көптеген мекемелер жаңағы індетке байланысты құрылыс материалдарын алып келген жоқ. Яғни жаңғырту керек қой, жаңағы бояп сырлап деген сияқты. Сондықтан негізгі жұмыс Алакөлде 20-сынан кейін басталады. Ал Қапшағайдағы демалыс орындарының барлығының дайындығы жоғары деңгейде. Сондықтан 13-нен бастап, яғни ертеңнен бастап олар қонақтарды қабылдауға дайын. Шығыс Қазақстанға және Алматы облысы екі облысқа бір көл ортақ, Алакөл. Бірақ шығыс өңірі арнайы бір көлге демалушылардың барлығы тест тапсырып бару керек деген бар. Ал бір жақта ондай жоқ. Не себепті? Айта кетерлік, бұл тестті өздігінен барып тапсыру ақылы түрде жүргізіледі. Тек қана медициналық көрсеткіштері бар адамдарға ғана тегін. Қазір елдің қалтасын қағып ондай мәселеге біз барғымыз келіп тұрған жоқ. Қауіпсіздік шаралары сақталады. Жаңағы айтқан сияқты келген адамның барлығының маңдайын жылу өлшенетін болады. Егер азамат мысалы демалысқа келген кезде сау болып, бірақ келесі күні бір өзін бір нашар сезінетін болса, оларға да мына памятка берілген, не істеу керек екен. Әрбір мекемеде өзінің изоляторын ашу туралы мәселе қозғадық, сол изоляторды жатады. Алакөлге нақты айтатын болсақ, біз былай істедік. Ақшида заманауи амбулатория салынған болатын, облыс әкімінің тікелей тапсырмасымен. Сол жаққа біз жылжымалы ПЦР лабораторияны апарамыз. Яғни егер біреудің дене қызуы көтерілетін болса, мүмкін бір тамақ жақпай қалды, мүмкін күннің астында көп болды, бірақ дегенмен қызу көтерілген кезде я басқа да симптомдар болған кезде дереу сол жақта анализ тапсырады да 3-6 сағат аралығында результаттарын аламыз. Бұл тегін болады.
Бұның бәрі енді сол жердегі демалыс үйлерінде жататын адамдар үшін сияқты. Yeah. Мәселен, мен ешқандай демалыс үйіне барып жатпаймын, тек бір күн барам да көлге түсіп қайтып кетемін. Ондай жағдайда менің дене қызуымды кім тексереді, маған кім түсіндіреді, Ақши ауылына кіре берішлерге қандай да бір тосқауыл қойып, сонда келушілердің барлығын ауылға кіргізбей тұрып, ол жерден қандай да бір тексеру бола ма? Теплоизорлармен мәселен. Бұл мәселеге қатысты бізде қарастырдық, мысалы, көп жағажайға өздігімен келіп, ешқандай демалыс орындарға бармай деген сияқты, оларға мүмкін ол тосқауыл қойылатын болады ондай нелерге. Қайда бара жатқанын, нақты қанша адам кіргенін барлығын тексеріп отыратын боламыз. Ал енді мынау демалыс үйлерінің ішінде қандай да бір медбикелер жұмыс атқара ма? Жоқ, сол жердің өзі қызметкерлері жасай ма? Тепловизор пайдалану керек, мәселен, дене қызуын тексеретіні бар, басқандай жаңағы ақыл кеңестері жүретін шығар. Ірі жаңағы ұйымдардың барлығында демалыс орындарында штаттық медбикелер бар. Жаңағы ұсақтарына біз мына ауылдық амбулатория дәрігерлері тексеру жүргізіп отыратын болады. Оның үстіне тұрақты түрде жергілікті әкімдік және жаңағы санитарлық дәрігерлер тексеру жүргізіп отырады. Сондықтан бұл мәселе өте үлкен бақылауға алынатын болады. Өйткені қазір сыртқа ешкім кете алмайды. Оның үстіне жаңағы халықтың экономикалық ахуалын да ескеру керек. Сондықтан ең тиімді жер ол, яғни Қапшағай және көбіне Алакөлдің жағажайы. Бұл мәселеге келген кезде қауіпсіздік шаралары өте жоғары деңгейде болатын болады. Менің өзім мысалы сол жерге барған кезде жаңағы күннің астында қаншама жүрдік, бір демалыс орнын тексеруге кірген кезде мен кіргізбей, сіз кішкене тұра тұрыңыз, денеңіз ісіп кеткен шығар, көлеңкеде отыра тұрыңыз, содан кейін 5 минуттан кейін тағы да өлшейін деп сөйтіп тексеріп отыр. Бұл деген не деген сөз? Бұл деген олардың өз жұмыстарына жауапкершілікпен қарау. Енді мәселен, қаладан шықтық, біз барлық талаптарды орындап жүрміз қалада. Ара қашықтық сақтаймыз. Я қоғамдық көлікте отырғанда да, я ұшақпен ұшқанда да, ол жерде жаңағы 1,5 метрлік ара қашықтығымыз сақталады. Демалыс аймағына барамыз. Ол жерде де жаңағы бір бөлмеге өз отбасымызбен ғана отырамыз деген сынды. Асханада да тура солай шығар. Бірақ көлдің жағасына барғандағы ара қашықтықты қалай сақтаймыз? Кім қадағалайды? Мәселен, ол жерде 1,5 миллион, 1 миллиондай адам болса, сол жағалаудың барлығы толып кетеді, тіпті көлге түсіп, заттарыңды қоятын орын болмай қалады. Ондай жағдайда біз арақашықтықты қалай сақтаймыз? Кім қадағалайды? Арақашықтықты сақтау, жаңа мен алдыңғы мәселеде айтып кеттім, санитарлық дәрігерлер мен әкімдік өкілдері, арнайы мамандар барлығы тексеріп отыратын болды ондай. Жағажайда? Жағажайдың өзінде. Шезлонгтардың қойылуы, олардың арасы қандай болу керек деген сияқты. Одан кейін мына жағажайдағы сауда-саттық мәселелер бар. Мысалы, жергілікті адамдар өздері мысалы сауда-саттық жасап жүреді. Мысалы, балықтарын сатады, біреу ана сол жағажайда атақты бір балшық бар ғой, соны сатып жүреді. Олардың барлығын бақылауға аламыз. Тек қана рұқсаттама қағаздарын береміз. Күнделікті күнде тексеріліп, барлықтарын арнайы рұқсатпен ғана жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Ал егер біреу заңда белден басып өтетін болса, оған үлкен көлемде айыппұл салынатын болады. Оны қатаң ескерттік, жергілікті әкімдіктерге де түсіндіріп айттық. Мына масс-медиа арқылы да хабарлаңыздар, кәсіпкерлермен дұрыс жұмыс жүргізіп. Бірақ айта кетерлігі, ол жақтағы бизнесмендердің өздері мүмкіндігінше жоғары деңгейде қауіпсіздік шараларын сақтауға өздері де құлшынып отыр. Өйткені ертеңгі күні біз бір мекемен карантинге жауып тастайтын болсақ, ол кісі қаншама табысынан айырылатын болады. Сондықтан олар осы мәселеге дұрыс көзқараспен қарап отыр. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Бажыманов бастап барған жұмыс тобы осы мекемелер басшыларымен кездескен кезде олардың өздерінің айтып отқаны, бізге мүмкіндігінше сондай ақпараттық жұмысты дұрыстап түсіндіріп жүрсеңіздер, ары қарай өзіміз де қалып кетеміз деп. Біраз мекемелердің өздері айтып отыр, біз міне қазір шұғыл түрде медбикелерді жұмысқа қабылдап жатырмыз деп. Бұл ненің белгісі? Біздің бизнестің індетке және қонақтарды қабылдауға үлкен жауапкершілікпен қарауында. Желге түскен тағы да бір хат бар екен көрермендерімізден. Сәлеметсіздер ме? Талдықорған қаласының маңайында табиғатқа шығып серуендеуге, өзендерге шомылуға рұқсат бар ма дейді? Енді қазір ондай не жоқ, шектеу жоқ, бірақ дегенмен байқау керек. Өзен суларының өзіне, мысалы түскен кезде температуралық режимді сақтау керек. Яғни көп суға түсіп, суық тигізіп алып, одан кейін басқа да ауруларды өршітіп алу мүмкіндігі жоғары. Сондықтан қауіпсіздік шараларын сақтаған меніңше абзал. Ғалмұрат мырза, бізге берілген уақыт осымен тәмам.
сізбен бізді тамашалап отырған көрермендеріңізге айтарыңыз болса, қысқа нұсқа мархабат. Құрметті көрермендер, қазіргі таңда 60-тан аса адам көз жұмды деп жатырмыз. Бұл ауруды көрсетіңдер, сенбейміз деген адамдар көп әлде. Біз қазір министрліктің дайындаған роликтерін, өзіміздің дайындаған роликтерімізді көрсетіп отырмыз. Шын мәнінде бізде облыста мына тура біздің облыста жаңағы реанимацияда жатқан, қиналып жатқан адамдар жоқ, бірақ дегенмен сондай таза қиналып жатқан адамдардың роликтерін көрген кезде жүрегің ауырады. Оның үстіне ИВЛ аппараттар жетпей қалатын болса, ол да қиын. Мысалы, көптеген елдерді көрдік, қалай адамдар қиналып қайтыс болып жатқан. Сондықтан қазіргі таң біздің қоғамдық жауапкершілігімізді сынға алатын кезең. Сондықтан әрқайсымыз өз өзімізге жіті назар аударып, мысалы тәртіптің сақталуын, қоғамдық көлікте біреу бетперде маскасын кимесе кию туралы ескерту жасап, өзіміздің және өзгенің жауапкершілігін арттыратын кезең. Сондықтан санитарлық дәрігерлердің барлық талаптарын орындап, аман есен болуларыңызды тілеймін. Үлкен рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.